пальцев снимешь. Бри, у всех нет преодолел Да, конечно. Корабу? Ты у девушки отняла эту не надо? Да. Не ври. Ты у девушки ее отняла. Бри, он много? Бри, он много. Шымкенттің полицейлері әмиян ұрлаған деген күдікпен 22 жастағы қызды ұстады. 12 сәуір күні кешкі сағат 7-лер шамасында Әл-Фараби полиция бөлімінің кезекшісіне жолаушы қоңырау шалып көмек сұрайды. Оның айтуынша, Тәшенов көшесіндегі автобус аялдамасында әмиян ұрланған. Оқиға орнына жеткен полицейлерге жәбірленуші автобусқа отыратын кезде сөмкесінен белгісіз біреу ақшасымен әмиянын ұрлап алғанын айтады. Мен әлі успет етпеген, неге дегенде мынандай қоюға үйрендім де, постоянно мына жерде тұрар еді. Әлі тимеген. Тұр. Қалалық жергілікті полиция қызметінің жүргізген жедел іс-шарасы негізінде бейне бақылау камераларының көмегімен Шымкенттің 94-ші жылғы туылған тұрғыны ұсталды. Полицейлер бұл қыздан ұрланған әмиянды тауып, айғақ зат ретінде тәркіледі. Оқиғаның орын алу барысын анықтау үшін күдікті Әл-Фараби полиция бөліміне жеткізілді және Қылмыс кодексінің 188-ші бабымен іс қозғалды. Қазіргі таңда бұл қыздың өзге де қылмыстарға қатысы тексерілуде. Сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Сіз Қазақстан Республикасы Қылмыс кодексінің 297-ші бабы 1-ші бөлігіне сәйкес күдіктені, яғни есірткі құралдарды сату, айналысу, алып жүрумен күдіктені отырсыз, сол бойынша сіз жеке тінту жүргізіледі. Оңтүстіктің полицейлері есірткі затын сатпақ болды деген күдікпен 34 жастағы азаматты ұстады. Арнайы іс-шара барысында Сайрам ауданында есірткі саудасымен күрес басқармасының қызметкерлері 1982 жылы туылған жергілікті тұрғынды ұстаған. Оның Дэу маркалы автокөлігін тексеру барысында полицейлер көліктің ішінен газет қиындысына оралған ұнтақты тауып тәркілеп алды. Сот криминалистикалық сараптамасы нәтижесінде бұл ұнтақтың салмағы 0,7 грамм марихуана екені анықталған. Осы факті бойынша есірткі затын заңсыз алып жүру және сату оқиғасына орай қылмысты іс қозғалды. Күдікті азамат қамауға алынған. Күндізгі сағат 12-лер шамасында 102 нөміріне Шымкентте ірі жол көлік оқиғасы болғанын жайлы хабар түседі. Дулати көшесі Қонаев және Бәйдек би даңғылдарының қиылысқан жерінде 4 автокөлік соғысып қалған. Оқиға орнына шақырту бойынша полиция инспекторлары келді. Жүргізушілердің бірінің айтуынша, бұл жол апаты ең алда келе жатқан көліктің тоқтай қалғанынан кейін болған. Алдындағы машина резко тоқтатты, и мен тоқтап үлгердім, арқамнан соқты, инерциямен кірдім мен мына машинаға. Бір ора сен соққаннан кейін барып, водительдің өзі айтып отыр ғой, бір стоп болды деп. Бұл жол апатының салдарынан абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ, дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Қазір оқиғаның қалай болғанын полицейлер анықтап жатыр. Ал қай көліктің сақтандыру компаниясы шығынды өтейтінін тергеушілер анықтайды. Тағы бір жол апаты күндізгі сағат 4-тер шамасында Шымкенттегі Рысқұл даңғылының бойында тіркелді. Самал бір шағын ауданы маңында 3 автокөлік соғысып қалған Лада Ларгус және 2 ВАЗ 21-04 автокөліктері. Куәгерлердің айтуынша, Лада Ларгус көлігі Рысқұл көшесімен келе жатып, бұрылған кезде алдынан келген ВАЗ көлігін жібермеген. Соның салдарынан екеуі соғысып, одан әрі ВАЗ көлігі жылдамдығын тоқтатпаған күйі жолдың шетінде тұрған келесі ВАЗ көлігін соғады. Соның салдарынан 3 көлікке де едәуір материалды шығын келді. Абырой болғанда бұл оқиғадан да адамдар зардап шеккен жоқ. Қазір полиция қызметкерлері мәселенің мән-жайын анықтау үстінде.